Махамбет. Жалған дүние. Қоғалы, көлдер, құм, сулар. Кімдерге қоныс болмаған? Басына жібек байлаған арулар кімнен қалмаған? Жауыз деген ерлердің қайда басы қалмағанған? Ішелікте желік, мінелікте түсөлік, ойналықта күлелік. Ойласаңдар жігіттер, мынау жалған дүние кімдерден кейін қалмаған? Ат жігіттің майданы, қылыш жанның дәрмені, өлім хақтың пәрмені. Атақты ермен бірге өлсе, жігіттің болмас арманы. Өте шыққан қызыл гүл бұл дүниенің жалғаны. Өкінгеннен не пайда, Құдайым басқа салғасын. Мезгілді уақыт болғанда, опасыз мынау жалғанда. Ажал қарсы келгенде, қараңғы көрге кіргенде, қасында тұрар жан бар ма? Осының бәрін ойласаң, өткенге бекер өкініп, құр жылаудан сән бар ма? Жолдасын жау қалдырып, жанымды қимай қаңғырып, қашатын менде жөн бар ма? Қанды көбе киініп, бір Аллаға сыйынып, тәуекел хаққа бел байлап, кезенген жауға кез келдік, жалаң найза бір атпен. Біліңізде біліңіз, белді байлап жүріңіз. Ат маңдайын хақ қойсақ, бермес пе тәңірім тілекті. Өзіммен туған жас бала, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашашлық шөл көрмей, арып ашып жол көрмей, өзегі талып ет жемей, ер төсектен безінбей, ұлы түске ұранбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгіт періс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Қатын бала мал бағып, үйде отырсам да өлем деп, қорлықта жүрген халқыма бостандық алып берем деп, ауыр әскер қол ерттім. Не салса да Алланың тағдырына көнгенмін. Шын ажалың жетпесе, ажалдан бұрын өлмессің. Жалаңаш бар да жауға тей. Қоңырсыған дүние ғай, қой етіне зар болар. Қатын қалса бай табар, қарындас қалса жай табар. Артында қалған ақсақал, алақалы кеңес құрған күн, ақыл менен ой табар. Алқалаған жер болса, азамат басы құралса, машурат кеңес сұралса, машурат берер ер едік. Елім күнім екі атым, еңіреп келсем тілім жоқ. Біткен істің міні жоқ, бітірген ердің кемі жоқ. Тура ажалдың емі жоқ. Мұсылмандық кінде жоқ, тілде бар да дінде жоқ. Көшпелі дәулет кімде жоқ, бірде бар да бірде жоқ.